Армағайын, эфирде онлайн сұхбат. Бүгінгі сұхбатымызда Талғар ауданы әкімінің орынбасары Ахмет Ашымахунмен сөйлесетін боламыз. Ахмет Мырза, қайырлы кеш, қалыңыз қалай? Менің даусым сізге анық естіле ме? Сәлематсыздар ма? Жақсы естіледі даусыңыз. Жақсы, мен де сізді жақсы естіп тұрым. Қазір аудандағы ахуал қалай болып жатыр? Ел жұрт аман ба? Рахмет сұрағыңызға. Жалпы ауданда бүгінгі күнгі ахуал тұрақты, ел жұрт аман, Талғардың халқы сол күнделікті өзінің тірлігін жасап жатыр. Енді Талғар десе, біздің осы Алматы облысының мегаполиске, Алматы қаласына жақын аудан екені есімізге түсет. Мегаполис болғаннан кейін ол жерде халық тығыз орналасады. Әрине, індеттің жұғу деңгейі жоғары болады ғой. Біз соған алаңдаймыз. Сіздердегі қазіргі ахуал қандай? Бүгінгі күнге айтатын болсақ, бізде Талғар ауданында 256 адамға арналған жаңағы провизорлық төсек орын жабдықталған. Оның ішінде мына Панфилов ауылында 70 адамға жабдықталған екінші деңгейдегі инфекциялық аурухана деп қазір өзгерттік. Ал басында ол провизорлық станция болған. Сонымен қатар Бірлік ауылында және Нұра ауылдарында 30-15 төсек орынға арналған осындай провизорлық орындар бар. Қалғаны біз аудандық орталық ауруханаға сияды. Бүгінгі күнге енді алдыңғы бірінші толқынға қарағанда біршама дайындығымыз жақсы. Жалпы 2 айға жететін дәрі-дәрмек қоры жабдықталған, 5000-ға жуық жаңағы дәрігерлердің киетін үстіне жабдықтары жабдықталған, маска, бір рет бетперделер бар, антисептиктер барлығы бүгінгі күнге жабдықталды. Қазір қанша адам ауырып жатыр? Қазір біздің Талғар ауданында 27 адам пневмониямен ауырып отыр. Оның 24 адамы Панфилов провизорлық пунктінде емделуде. 3 адам аудандық реанимацияда жатыр. Ауырғандардың арасында балалар бар ма? Ауырғандардың арасында балалар бар. 2 бала бар. Қалған біраз зейнеткер адамдар бар, кәсіпкерлер бар, жұмыссыз жүрген адамдар бар. Яғни бірінші толқынмен салыстырғанда қазіргі кезде балалар да ауырып жатыр ғой. Әрине, бұл жерде айта кету керек, емделіп ауырып жатқандар арасындағы балалар бұл симптоммен, яғни барлық коронавирустың белгілі болғаннан кейін емделуде жатқан адамдар, бес симптомны дейді, яғни белгісіз, белгілері айқын емес, олар үйлерінде жатып емделу үстінде. Себебі ол республикалық санитарлық врачтың қабылдаған, және де денсаулық сақтау министрлігінің қабылдаған ережесі бар, соған сәйкес алгоритмде қазіргі осы екінші толқында осылай емделу қарастырылған. Ковидпен күресу үшін қанша қаржы бөлінген еді ауданда? Жалпы ковидпен күресу үшін біз енді есептеп қарасақ 614 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген екен. Оның жаңағы 351 миллионы бұл дәрігерлердің сол ковид кезінде жұмыс жасаған дәрігерлерге жаңағы не ретінде берілді, премия ретінде, сыйақы ретінде берілген. Талғар ауданында... Оның сыртында біз... Жалғастыра беріңіз. Оның сұртында біз бірінші толқын басталған кезде, наурыз айының 18-нен бастап аудан бойынша жаңағы посттар қойдық. Ең бірінші өздеріңіз білесіздер, Алматы қаласымен посттар қойылды. Алматы облысының шекарасында сол кезде 3 пост бұл Талғар қаласының шекарасында болды. Талғар ауданы мен Алматы қаласының. Кейіннен Талғар ауданында жағдай ұшыға бастаған кезде біз аудан бойынша тағы да 25 пост қойдық. Әр постыны жабдықтадық, ол жерде жаңағы дәрігерлік қызметкерлер болды, полиция қызметкерлері болды, әкімшілік қызметкерлері болды, басында санэпидстанцияның қызметкерлері болды, осы кісілердің бәріне жаңағы бүкіл жағдайды біз жасардық. Жаңа мен қанша адам ауырып жатыр деген кезде, сіз пневмониямен деген сөзді айтып қалдыңыз, иә? Ауданда қанша өкпені жасанды желдету аппараттары бар? Бізде ИВЛ аппарат дейміз, өкпен жасанды желдету аппараттар бүгінгі күнге 32 аппарат бар. Және де
Осы біздің үлкен жетістігіміз аудандық аурухананың қасында блочный неде контейнерге орнатылған оттегі кислород станциясын аштық. Бұл біздің аудандық аурухананы толығымен қамтамасыз етуге жеткілікті. Соның сыртында 67 жаңағы баз кислородный баллондарымыз бар. Ол кислородный баллондарды біз қажет болған жағдайда жаңағы провизорлық пункттердің кезгегеніне жібере аламыз. Оның сыртында 52 бізде шағын кислородтық аппараттар бар. Орталық аурухананың 123 нүкте орнатылған жаңағы кислородтық станциядан тартылған трубалардың бары 123 нүктеге орнатылған. Ал бірінші толқын кезінде енді біздің тәжірибеміз болған жоқ, тәжірибеміз тіпті бұл ауруға, яғни коронавирусқа, COVID-19 инфекциясына бұндай өкпені жасанды желдету аппаратының қажет екенін білген де жоқ біз. Ол кезде қаншалықты тапшылық болды қазіргімен салыстырғанда? Және жаңа санын келтіріп отырсыз ғой, 32 деп. Бұны қандай бюджетке алдыңыздар? Демеушілердің үлесі бар ма? Осын түсіндіріп өтсеңіз. Әрине, бірінші толқынның кезінде біз енді коронавирус бұл әлгі аяғасынан шапқан жау сияқты болды. Сол кезде біз біраз дәрігерлеріміздің арасында да және аудандық аурухананың да дайындығы бірқатар біршама екенін байқадық. Сол кезде мысалы бізде жаңағы 67 кислородтық баллонымыз болды, бірақ кислородтық станциямыз болған жоқ. Ал кислородный баллонның бәрін біз Алматы қаласынан жіберіп толтырып отырдық. Дегенмен де біз сондай тапшылық кислородтық баллонның толтыруынан тапшылық сезінген жоқпыз, бірақ 32 шағын аппараттар демалдыратын. Олар сол кезде бізде төртеуі ғана болды аудандық ауруханада. А қалған 28-ін кейіннен демеушілердің көмегімен бір күн бір азамат, мысалы мен қазір енді аты жөнінде ол кісі сұраған, айтпай ақ қойыңыз деп, мен өзім кабинетте отырсам келіп, жаңағы біздің аудан әкімі Жолан Ыбырай ақынның сол кезде ауырып ауруханада жатқанын естіп, сол кісіге бір аппарат әкелген, ал біздің аудандық әкімдікке жаңағы үш аппаратты өзінің машинасының артына салып алып келген жағдай болды. Біз ол үш аппаратты да аудандық ауруханаға тапсырдық. Ең аяғында біз сондай 28 аппаратты бізге жаңағы демеушілердің көмегімен жеткізіп берілді. Азық түлік бағасы қазір қалай болып жатыр? Қымбатшылық орын алып жатыр, баға қымбаттап жатыр дейді, сіздер реттеп жатсыздар ма осыны аудандағы? Енді негізі әлеуметтік маңызды бар деп бекітілген азық түлік бағаларының бағасын қадағалау бойынша әрине біздің аудандық кәсіпкерлік бөлімі тұрақты жұмыс жасайды. Ол бойынша ірі сауда орындарымен және мына базарлармен тұрақты түрде ірі кәсіпкерлермен біздің меморандумдарымыз бар. Сол бойынша біз бағаны қадағалап отырмыз. Бүгінгі күнге бізде қарақұмық дейміз, мына гречканың бағасы ғана кішкене шектен тыс көтерілгені байқалады. Қалған азық түлік бойынша бір қалыпты баға қазір сақталып отыр. Негізінен кәсіп саласына қалай әсер етті карантин сіздерде? Өздеріңізге белгілі, бұл жалпы біздің Талғар ауданы емес, облыс емес, еліміз бар, дүние жүзіне керемет теріс әсерін тигізген зобалаң болды деп ойлаймын. Ал енді Талғар ауданында әрине одан бөліп қарауға болмайды. Біздің кәсіпкерлерде үлкен зардап шекті. Соның нәтижесінде мысалы біздіңгі жаңағы бөлшек сауда айналымы деген көрсеткіш бар аудандық. Сол көрсеткіш бүгін мысалы 95-96% көлемінде сақталып отыр. Ал жылда біз ол көрсеткішті 103-105% орындап отырғанбыз. Бұл деген қандай көрсеткіш? Бұл мына күнделікті жаңағы базарларда, болмаса ірі сауда орындарында, болмаса шағын сауда нүктелерінде жасалып отқан әрбір саудагердің товар айналымы, товар айналымын көрсететін көрсеткіш. Ол статистика арқылы тіркеледі. Ал енді коронавирустың несінен кейін енгізілген шараларға байланысты, карантиндік шараларға барлық жаңағы сауда орындары жабылды, алыс-беріс тоқтатылды, осының келе жаңағы осы сол көрсеткіштің төмендеуіне мысалы әкеліп соқты. Соның өзі экономиканың кішкене төмендеуін көрсетеді деп ойлаймын мен. Жұмыссыздық мәселесін қалай шешіп жатсыздар?
енді жаңа экономика әсер етті, ол әрине жұмыссыздық мәселесі де туындады ғой, дүние жүзі бойынша туындап жатыр. Жұмыссыздық мәселесін осы карантин басталғаннан кейін бір 10-15 күннің көлемінде жаңағы өкіметтік деңгейден жақсы бағдарлама қабылданды. Мына жұмыспен қамту 2020-2021 деген бағдарлама. Осы бағдарлама көлемінде біз енді облыс бойынша 107-108 миллиардтай қаражат бөлінді. Соның 6.3 миллиарды біздің Талғар ауданында тиді. Біз 54 жобаны Талғар ауданы бойынша жұмыс жасадық. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты осы коронавирустың әсерінен жұмыссыз қалған азаматтарды жұмыспен қамту болып табылды. О жерде жол жөндеу бар, екі мектептің күрделі жөндеуін жасадық. Бізде Талғар ауданындағы барлық түгелге дерлік двор аулалар осы бағдарламаның арқасында жөндеу жұмыстарын өтті. Сол жұмыстардың бәрін өзіміздің осы Талғар ауданында жұмыссыз қалған Талғар ауданында тіркелген азаматтарды орналастыруға тырыстық. Орташа жалақы 93 мың теңге көлемінде болды. Бірақ енді өкінішке орай кейде орналастырған азаматтарымыздың өзі жаңағы бір апта екі апта жұмыс жасап кетіп қалған жағдайлары болды. Жалпы жұмыс жүрді деп ойлаймын. Қазір енді біздің болашақ ұрпағымыздың негізгі сауат алу көзі мектепте емес, интернетке байланысты болып қалды ғой. Ғаламтор мәселесі бар ма? Енді Талғар жаңа тағы да айтып өттік, Алматы қаласына жақын болғандықтан ол жерде саяжайлар бар, иә? Саяжайлар орналасқан, саяжайларда ғаламтор мәселесі қалай реттелген? Ол жердің балалары қалай білім алып жатыр? Осыған тоқталып өтсеңіз. Бүгінгі күні әрине интернет мәселесі бізде бар Талғар ауданында. Енді Алматы қаласының іргесінде отырып, ондай проблеманың болуы әрине бір жағынан мүмкін орынсызда болып көрінетін шығар, бірақ ол біздің жаңағы техникалық мүмкіндіктеріміздің әлі де жеткілікті деңгейде дамымағандығын көрсетсе керек. Талғар ауданында 170-180-ге жуық жаңағы саяжайлар бар, солардың бір 70%-ында интернет проблема бүгінгі күні сақталып отыр. Бұл жерде біз енді аудандық білім бөлімімен бірқатар көмектерді жасадық. Қазір облыстық білім басқармасынан да бізге ноутбуктар, роутерлер әперу жағынан үлкен көмек көрсетіліп отыр. Аудан бойынша біз 1723 ноутбуктар тарқаттық. Ал енді интернеттің қамтылуы бойынша бұл енді өзі белгілі, бұл жерде жаңағы сотына жүйелі байланыс жүйесінің операторлары, яғни ірі компанияларына KCL, Beeline сияқты компаниялардың техникалық мүмкіндіктерінің әлде сай еместігін көрсетіп отыр. Енді біз аудандық Қазақтелеком бөлімшесімен бірлесіп, ол кісілерге қандай жерлерде бізде проблемалар, соларды шешуге бірнеше рет хаттар жолдап, ұсыныстар енгіздік. Бірақ мәселе бірте-бірте шешімін тауып, қарастырылу үстінде. Интернеттің қажеттілігін білім саласына ауадай қажет екенін айтып отырмыз ғой. Қазіргі аудандағы білім жағдайына айтып өтіңізші, қанша мектеп штаттық режимде білім алып жатыр, қанша жаңағы интернетпен жаңағы ғаламтор арқылы білім алуға тәуелді болып тұр? Бүгінгі күнге біздің аудан бойынша жаңағы 120-ға жуық кезекші кластар, сыныптар жұмыс жасау үстінде. Бұл мектептерде бүкіл санитарлық жағдайдың бәрін біз жасап қойдық. Санитайзерлермен және дезинфекциялық құрал жабдықтармен бәрі жабдықталған. Балалардың арасында әрбір сыныпта отыру әлеуметтік ара қашықтық толық сақталған. Балалар бірінші сыныптан төртінші сыныпқа дейінгі балалар мектептен білім алып отыр. Және де бұл жерде басында бір түсініспеушілік жағдай орын алды. Мектепке жаңағы бару бармау ол ата-анасының өзінің шешім қабылдауына байланысты болды. Жаңа басында көптеген жағдайлар, қорқынышты жағдайлар орын алғаннан кейін көптеген ата-аналар мысалы балаларын мектепке берген жоқ. Бірақ артынан келе түсініп жаңағы жұмысқа баратын отбасылар болады. Солар жаңағы өздерінің балаларын баласының білім сапасын ойлағанда кісілер балаларын кейін берді неге? Кезекші мектептерге, сыныптарға. Балабақшадағы жағдайлар қалай? Балабақшаға қатысты жағдай тұрақты бақылауда.
Бұл жерде көптеген ата-аналар әлі де өздерінің балаларының денсаулығына алаңдаушылығын білдіріп отыр. Біріншіден, екіншіден көптеген ата-аналар әлі де өздері үйде отырғандықтан кейін балаларын балабақшаға беру мектептің мына кезекші сыныптарына қарағанда аз. Мынау карантин жаңадан басталған кезде бағана айтып өттік қой жұмыссыздық мәселесі деп. Жаңағы үйде отырған кезде халқыңыздың қанша пайызына нақты қанша адамға 42.500 теңге үлестірілді? 42.500 теңгеден біз енді аудан бойынша топ жұмыс жасадық. Сол комиссияда мысалы тұрақты қарап отырдық. Енді қазір менің қолымда нақты ақпарат жоқ ол туралы. Бірақ біз 30 бірінші толқынның кезінде 30 мыңнан аса адамға көмек жасадық. А кейін екінші айға қайтадан созылу барысында біз где-то бір 45 мың адамға көмек жасадық. Сонда бас айналып 70 мың адамды ақпат болды. Ауданда қазір мобильдік топтар құрылған ғой, иә? Осы қанша мобильдік топ бар? Мобильдік топтың жұмысы туралы түсіндіріп өтіңізші. Біздің ауданда 16 мобильдік топ құрылған. Мобильдік топтың негізгі жұмысы бұл ауылдардағы жаңағы мына дәрігерлерге көмектесу, соларды жаңағы жеткізу, аудандағы осы бағытта жұмыс жасау. Оның сыртында бізде жаңағы мониторингтік топ бар. Мониторингтік топ 2000 жыл мына 2020 жылдың өзінде 1641 объектіге тексеру жұмыстары жүргізілді. Ол жерде 158 талап бұзушылықты анықталып, 8,5 миллион теңгеге жуық айыппұл салынды. Ал енді біздің бұл бағытта аудандық бас санитарлық дәрігердің де қаулысы қабылданып, жұмыс толық жүргізіліп отыр. Енді бізде қазір ауданда жаңағы барлық кәсіпкерлік орындарында, сауда орындарында санитарлық нормалар қатаң сақтауға тырысамыз. Оны кәсіпкерлердің өзі де түсінді, масканы тағып жүруді, бетперде тағып жүруді халықтың көпшілігі түсінді. Өкінішке орай өздеріңіз білесіздер, мына бізде Алматы қаласына жақын орналасқаннан кейін сол жол бойында орналасқан ресторан, тойханаларда сол енді мына іс-шара өткізуді біз қатаң бақылауда ұстап отырмыз. Халықтың тарапынан сұраныс бар. Дегенмен де бірақ мына енді екінші толқынды сабыр етіп біз күтуіміз керек. Осыдан өткеннен кейін ары қарай республикалық эпидахуалға қатысты шешім туындайды деп ойлаймын. Жаңа 8,5 миллион айыппұл деп айтып өттіңіз. Көбінесе айыппұл қай салаға салынады? Қай жерден біз қателік жіберіп, қай жерде тәртіпті, яғни қоғамдық карантинге қатысты қоғамдық тәртіпті бұзып жатыр халық? Бұл жерде ең бірінші айта кету керек, жаңағы тойхана, ресторандарға байланысты карантин нормалары өте жиі бұзылуда. Мысалы, мен өз басым бірінші толқынның кезінде жаңағы бір ірі ресторанға барып, сондай өзіміздің саналы азаматтардың осындай іс-шара өткізіп атқанына түсінбей, жаңағы президенттің елдің барлығының жаңа қиналып атқан кезде сондай іс-шара өткізгенін көріп, өз басым қатты жаңағы ренжігенім бар. Сол жерде халықпен түсінісу жұмыстарын жүргіздік. Одан бері де тұрақты түрде жұмыс жүргізіп келе жатырмыз. Оның сыртында сауда орындарында болады, болмаса көшеде жаңа бетперде маскасыз жүрген азаматтар болады. Енді ондай жағдайда біз бірден айыппұл салудың орнына жаңа түсіндірме жұмысын жүргіземіз. Сосын ары қарай бетпердесін тағып, қазір көбісі неге келді ғой? Ретке келді дейсіз ғой, иә? Ретке келді, иә. Жаңа мобильді топты айтып жатырсыз, ол мобильді топ негізінен бұрыннан бері дәрігерлер бар құрамында, полиция қызметкерлері бар, әкімдіктің жаңағы мамандары бар, иә? Мобильдік топты біз жеке бір ашып оған вакансия құрған жоқпыз ғой. Олардың бір қоғамдық жұмысы секілді көрінеді. Олар негізгі жұмысымен осы мобильдік топтық жұмысты ұштастыруда қиындық болып жатқан жоқ па? Себебі енді халық көп, жаңағы жиын, тойлар да өте көп, олардың күндізгі өз жұмыстары бар деген секілді.
Жоқ, керісінше осы мобильдік топтың өзі мына карантинді нені насихаттау жағында бізге карантиндік шаралар насихаттау жағында көп көмегін тигізіп отыр. Себебі бір адамның айтқаны бөлек, ал жаңағы полиция қызметкерінің болмаса дәрігердің келіп ескерту жасағандары айтқандары бұл екінші бір бөлек жағдай деп ойлаймыз. Ал енді мобильдік топтың тағы да бір бізге жасап отқан көмегі бұл жерде мобильдік топ мысалы ауылдарда өздеріңіз білесіздер, Талғар ауданының елді мекендері халық саны өте жоғары. 20-25 мыңға дейінгі біздің округтар, халық шоғырланған округтар бар. Сол жерде дәрігерлер, мысалы, амбулатория болмаса жаңағы ауылдық кішігірім емханалардың шамасы жетпей жатады, жаңағы дәрігерлердің саны жетпей жатады. Болмаса баратын жаңағы дәрігерлік транспорттың күші жетпей жатыр. Осының бәрін жаңағы әкімшілікпен бірлесе отырып, полиция қызметкерлерімен бірлесе отырып, біз шешіп отырмыз. Талғар ауданында осы жылдың басында 40 миллиард теңгенің өнеркәсіп өнімдері өндірілген деген мен есепті көрдім. Оның арасында Қайрат индустриалды алаңының инфрақұрылымы жасалып жатыр дейді. Осы инфрақұрылым туралы түсіндіріп өтіңізші. Алматы облысының әкімі Амандық Ғаббасұлының бастамасымен Қайрат станциясында жаңағы индустриалды аймақ құрылып, ол бойынша бірқатар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол жердегі негізгі мақсат қандай? Негізгі мақсат жаңағы индустриалды аймаққа инфраструктураны тартып, яғни жаңағы су, свет, электр жабдығын тартып, сосын жол тартып, одан кейін темір жол тартып, мысалы, соның барлығын тартып, жабдықтап, сол жерде кәсібін ашқысы келетін ірі инвесторларды тартып, сол жерде бір арнаулы аймақ құру мәселесі. Бұл бойынша қазір облыстық кәсіпкерлік басқармасы әкімгер ретінде жаңағы бірқатар жұмыстарды жүргізді. Қазір анықталып отқан 5-6 ірі жобалар бар. Енді жақын уақыттарда Қайрат жаңағы индустриалдық аймағы толыққанды жұмыс жасайды деп ойлаймын. Бағана сіз өз сөзіңізде айтып өттіңіз, алғашында біздің тәжірибеміз аз болды вируспен күресуде деп. Қазір енді біршама біліп қалдық қой, өкпені жасанды желдету керек екенін, үйренген жау атыспаққа жақсы дейді. Сонымен қатар бізде жаңағы жедел жәрдемнің де жетіспеушілігі байқалды бірінші толқын кезінде. Қазір қанша жедел жәрдем бар, бірінші толқын кезінде қанша еді толықтырылды? Мен енді өткенде облыстан жаңа жедел жәрдем алдыңыздар ғой, қанша үлес дейді сіздерге, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Әрине, бірінші толқынның кезінде жағдай біршама ауыр болды. Жаңа өзіңіз айтып отқандай, мысалы, бұл жедел жәрдемнің жетпеу жағдайы да болды. Болмаса, жаңағы халық көп шоғырланған аудан болғаннан кейін жаңағы жедел жәрдем көмегіне жүгінушілер де саны артты. Көп жағдайда жаңағы паникалық жағдайлар болды. Сол кезде біздегі 16 ғана машина шыны керек өте тапшылығын сездірді. Бұл қазіргі уақытта мысалы біздің Талғар ауданында, Талғар ауданы емес, Алматы облысының барлық аудандары мына жедел жәрдем несі Талдықорған қаласына бағынады. Яғни бірінші жаңағы 103-ке түскен звонок бұл Талдықорғанда тіркеліп, сол арқылы біздің аудандық жедел жәрдем станциясына түседі. Адресі беріледі, сосын барып жаңағы машина шығады. Енді бір шетінен қарасаңыз, бұл жедел жәрдемнің өзінің атып айтып тұрғандай жедел жетуіне кішкене кері әсерін тигізген жағдайларда болды деп ойлаймын. 16 машинаның кейіннен өздеріңізге белгілі облыс әкімі Амандық Ғаббасұлының көмегімен жабдықталды. Қосымша бізге 10 жаңа машина берілді. Оның сыртында үлкен 150 миллион теңгенің тұратын үлкен жаңағы автобус жылжымалы медициналық орталық берілді. Бұл жаңағы автобус шетелдің автобусында базасында тіркелген, оның ішінде өзінің рентгені бар, өзінің лабораториясы бар, әйелдерді қабылдайтын жері бар, инвалидтерге арналған жаңағы көтеріп шығаратын орны бар, керемет уникальный жаңағы жылжымалы осы тапсырылды. Оның сыртында демеушілердің көмегімен тағы да 3 машина біздің аудандық ауруханаға берілді.
жедел жәрдем демекші, дәрігерлердің жағдайы қалай, маман тапшылығы байқалмай ма? Жалпы бізде маман тапшылығы кейбір тапшы мамандықтар бойы, медициналық мамандықтар бойынша сезіледі. Дегенмен де Алматы қаласына жақын орналасқаннан кейін мына бізде қазір мемлекеттік деңгейде жүргізіліп отырған дипломмен ауылға бағдарламасы бар. Сол бағдарлама бойынша Алматы қаласының түбінде тұрсақ та біз ауылдық округтардағы мысалы келген мамандарымыз ауылдық округ сол бағдарламаға сәйкес келіп өзінің жаңағы көтерме подъемный пособиесі бар, соны алады. Және де жаңағы өзінің несиесін алуға мүмкіншілігі бар. Осы арқылы біз көптеген дәрігерлік мамандарды да өзімізге жаңағы тартып қызметкерге алып отырмыз. Ахмет Мырза, қазір енді сындарлы сәттің жауапкершілігі жеңіл емес, десе де халқың заман болсын, жұмысыңыз берекелі болсын демек біз сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті Жетісу арнасының көрермендері, онлайн сұхбатта Талғар ауданы әкімінің орынбасары Ахмет Ашымахунмен болған сұхбатымызды тамашаладыңыздар. Ел аман, жұрт тыныш болсын.